Ассаламу алейкум, қадірмен дағайын, тікелей эфирде жаңалықтар студияда Алмат Хамид, сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Арзан әрі қауіпсіз, Қапшағай Алматы арасында темір жол қатынасы жанданды. Жолақы 80 теңге, пойыз таң шығып, кеш қайтады. Әйел көтер алмас жүк, атқар алмас іш жоқ. Талғарлы 43 әйел кәсіпкерлік негіздері курстарынан өтті. Сертификат алып, өздеріне сенімді отыр. Адасқанның айыбы жоқ. Егова куәгерлері діни ұйымына кіріп, баспанасымен бар мүлкінен айырылған Сәуле Әбдіхалықова немересіне оралды. Қапшағай қаласының 50 жылдығына тарту, араға 5 жыл салып, Алматы-Қапшағай Алматы темір жол қатынасы қайта жаңғырды. Тұран экспресс жүрдек пойызы екі ортаға 1,5 сағат жүреді. Бастысы баға қол жетімділігі. Жолақы 80 теңге. Алматыға қатынап жұмыс істейтіндерге жақсы болды. Әрі биліктегілер қалааралық тас жолдағы көліктер саны азаяды деген үмітте. Тұран экспресс таң тұрып Алматыға кетіп, кеш Қапшағайға қайтатындар үшін тиімді-ақ. Ертемен сағат 5:52-де жолға шығады, кеш құрым 18:58-де Алматы 1 вокзалынан кері аттанады. Екі ортада 1,5 сағат жүреді, алып мегаполиске 7:30-да жеткізіп тастайды. Сағат 8-де жұмысқа баруы тиістер үшін тиімді дей жауаптылар. Жолақы 80 теңге, қолма-қол ақшамен де оңай жүйесі арқылы да оңай төлеуге болады. Алматы Қапшағай осы 20 сентябрьден бері ашылып жатыр. Бірінші рейсіміз открытие болды. Соған халыққа өте ыңғайлы маршрут, бәрі халық қуанып мақтап жатыр. Проездіміз 80 теңге. Енді-енді адамдар мына енді-енді естіп, енді-енді келіп жатыр. 19 адам уже начальник басында енді бір 5 адам, 6 адам келді. Қазір уже 19-20 адамды уже жайлап-жайлап көбейіватыр, адамды естіп уже кейіватыр. Пойызда 5 вагон бар, әрбірінде жолаушының қолайлы жетуіне жағдай жасалған. Желдеткіштер, розеткалар, жолай телефон қуаттауға болады. Мүмкіндігі шектеулі жандар үшін қол арбалар қарастырылған. Қапшағайлықтар қуана қабылдапты. Темір жол қатынасы арзан. Алматыға дейін көлігі жоқтар таксиге 500-700 теңге төлейтін. Қыста қыр астында тайғақ жолмен таксилеткеннен темір жол қауіпсіз әрі жайлы дейді. Я считаю, что это прекрасный подарок. Бұл қаламыздың ел жолдығына тамаша тарту болды. Пойыз адам үшін ең ыңғайлы, әрі қауіпсіз транспорт қой. Үлкен мегаполисте жұмыс көп. Қапшағайлықтардың 15% Алматыға барып келіп табыс тауып жүр. Сондықтан бұл шешім халық үшін өте тиімді болды. Естеріңізге сала кетелік, Тұран экспресс пойызы бұрында болған. Жолаушылар көп болмаған себепті 2015 жылы жабылып қалған еді. Темір жол қатынасын қайта жандандырмас бұрын жауаптылар сұранысты анықтапты. Сендірулерінше қазір жағдай өзгерген, қалааралық қатынас қажеттілігі артыпты. Тиісінше пойыз тұрақты қатынайтын болады. Гүлжанат Мақұлжанова, Адель Ақжаркенова, Ерболат Антылов, жетсу телеарнасы. Көксулықтар қысқа қамданып жатыр. Бүгінгі күнге 20 мың тоннадан аса көмір түсіріліпті. 700-ге жуық үй табиғи газға қосылған. Қазірде ауданда жылыту маусымына дайындық қызу. Көксу жылу елді мекендегі жалғыз қазандық. Ол аудан орталығындағы барлық мемлекеттік мекемелермен 50-ге жуық көп қабатты тұрғын үйді жылумен қамтамасыз етеді. Қазір қазандықта ағымды жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Котельдің ішінде өзімізде бір 5 оборудование бар ғой, 5 котел бар. Мощность 3,14 деген. Соның ішінде қазір электрический оборудованиелерін ауыстырып жаңартып жатырмыз. Мазутты біз өзіміз как резервный болып тұрмыз да, газ өшсе газуткада көше аламыз. Постоянно беспрерывный жұмыс жасатады. Сонымен қатар Балпық би ауылында жылу магистралінің құбырларын ауыстыру жұмыстары да қарқынды. Жалпы аудан орталығында 14 шақырымға жуық жылу құбырлары бар. Соның 800 метрі биыл ағымды жөндеуден өтіп жатыр. Турбаны кішкентай ерек болатын, қазір 273-ші турбаға ауыстырып жатырмыз. Бірінші қазанға дейін аяқтаймыз. Көксу жылуға қазір ол орталықтан табиғи газбен жүреді. Оның сыртында резервте бізде 8800 тонна мазутымыз тұр. Жоспарымыз бойынша 31 мың тонна көмір алуымыз керек. Қазір таңда 21 мың тонна алдық. Газға келетін болсақ, 640-тан астам абонентке газ қосылды үйлеріне. Қазір әлде жұмыстар жүріп жатыр.
Көксулықтар үшін тағы бір жағымды жаңалық. Жақын арада Мәмбет, Жамбыл, Мұқыра, Бесқайнар ауыл тұрғындары көгілдір отынның қызығын көре алады. Жергілікті билік келер аптада газ тарту жұмыстары басталып, жыл соңына дейін аяқталады деп сендіріп отыр. Рахат Рахымжанов, Ғабит Қабдырахманов, Жетісу арнасы. Алдағы жексенбі елімізде еңбек күні. Қажырлы күш саналы ғұмырын сүйікті кәсібіне арнаған жұмысшылар қауымы үшін бұл мерекенің орны бөлек. Жыл сайын асыға тосып төл мейрамын тойлайтының бірі Күлтай Қабдолданова көксулығына әлі күнге жазбай тынымды тірлігін маздатып келеді. Нембері көбірі, көбірі, көп, көп деген осындай балақай. Шөбересінің емірене сүйіп отырған Қабдолданова күні кешеге дейін төрт түлікті төлдетіп, қой қоздап, жирананы идіріп, егінде жүрді. Екінші анасында көрген ерте араласты. Мектеп бітіре сала 18 жасында шопан көмекшісі болып сахманда қызмет етті. Отырып, мың гектар. Да. Қорқа. Атамыз, атамыз жыла. Еркек адамнан артық тәрбиеледі. Ұлдар болса да біздің үйде, менің мамам еркек адамнан артық тәрбиеледі. Ұлдардың бәрі жаңандай спортсмен болды, бауырларымның енді үшеуісем, өтірік айтпаймын, үшеуі де. Адал еңбек қалқысыз қызмет ананы құрметтен де кем қылмады. Еңбек қызылту Ленин ордендерін тақты. Ерен еңбек ерлетті. Бүгінде ауданның құрметті азаматы зейнеткері. Қабжат Мұхамеджан, Ғабит Қабдырахман, Жетісу Көксу ауданынан. 43 келіншек кәсіпкерлікке бет бұрды. Олар 3 айлық кәсіптік курсты тәмамдап сертификатты. Дені үйде отырған көп балалы аналар мен аз қамтылған отбасы мүшелері. Енді бұлар өз кәсіптерін ашып табыс табамыз деп отыр. Айда Рақымбаева Талғарға 4 баланың анасы еті тірі өжет келіншек үйде құр қарап отырмай жолдасының бір жағынан шығысып кәсіп қысы келді. Сөйтіп жұмыспен қамту орталығының жолдамасы мен инновациялық білім беру орталығына келіп 3 айлық тегін мамандығы бетерлеуші, сұлулықты жаны сүйетін нәзік жандылар Айданың алдынан айналып өтпесін жақсы. Оны алдында отырған мына келіншектің жүзінен анық байқадық. Сондықтан өздеріне ыңғайлы жағдай Отан.
көрінде отырып, жалдырамыз деп отыр. Көйлегімді. Лада. Все, стало жить их. Дед. Узерны. Аж патр. Тыгын. Жаңа тыгын. Отыр бұл. Ага, бетті. На жерде қазір сабы. Сабағын оқытады үшін. Бұл енді бұл айы. Жүз о. Ал жұмыс. Көріп отырады дейді. Орталығын. Шайлық қысқа курстарды оқыту. 249 адам шайлық. Жоқ. Ары қарай қолдаудан. Болса 200 айлық. Өткіштегі. Мемлекеттік грант. Мына мүмкіндіктер бар. Шартарапқа шолу жасақ. Алды. Де коронавирус инфекциясынан қорғай алатын. Үндістанның Мумбай. Әлеуметтік желіде байланысы қазір қалада қоғам Мумбай үшін сирек құбылыс. Сеул байда індетінен сақтанудың төте жолы. Және қызуы бар адамдарды ашылмайды. Жалпы мұндай физиялық балықшы үш күн бойы Амат 14-ші қыркүйекте балға ол құтқарушылар оның әдетте кейіпке оймақ туралы шешім қабылды. Аш күйінде табылды. Жергілікті. Ол осылай амалдапты. Елдана Серікбайқызы. Ел жаңалықтарымен жалғастырамыз. Саяш. Дәстүрлі аңшылық орталық. Жаңа орталық республика бойынша насихаттауға жол ашпақ. Бүгіннің төрінде ақ сәлделі Алатаудың бөктерінде бас жағы ит жүгіртіп құс салуға қолайлы. Жалпы орталықты ашып саяхат бері тер төгіп келе жатыр.
Бағдат Мүптеке қызы. Ялыға өмекілдері қатысты. Ердің қуанышында шек жоқ. Ұлтымызға, ұлтымызға, жаңағы ұлтымызға. Өзіміздің ұлттық дәстүрімізді, аңшылық дәстүрімізді. Қарсы береді, беретін көп. Қазір әулет. Деп отырмыз. Тазым. Сейт жағасын қалай шыру. Сонда орталықты башылы бар. Ортақ тәжірбе алмасады. Оның дамуына да үлесі зор. Шығат аясында дем алмай, сонымен қосын. Ол үшін олар төлеу. Мен он шақты. Бағдарламаға қоямыз осын. Бірі өте ыңғайлы. Шарынға бар. Мен Харгосқа тұрлам. Қолына қоспасы қарады. Дөп тигізетін садақшыларда өз өзінен қолға шақырып, артынан шырға болсын. Қырандар байқатты. Шенгелін салды. Өнері қонақтарға таңды. Өткен тағылымы бейін. Таңдай қатын. Үйрене бермейтін. Еттің жаңағы. Біздің қазақ. Қазақ. Күннің екі қанаты. Біз елдері мен саясатшылық құралдар. Тұрар ұлттық нақыштағы қолын. Біз тауда барымызды саламыз. Қолға алғанымыздан ойға алғанымыз әр. Дәстүрлі аңшылығы бұл деген. Өміз бұл қазақтың дәстүрлі аңшылығы. Мәдениеті бәрілгі осы аңшылықты жатыр. Жас ұрпақ. Тек келешекте ұлтжанды азаматтар тәрбиелейміз. Астам енді осы салада жұмыс істеп келе жатырмын ғой. Осы ұлттық аңшылық. Сатымызға қазір жетейік деп қалдық енді. Ұлттық өнердің қызы. Енді алда алға. Құрманжан Қасымжанұлы. Анасы. Сәбет. Де халықы ба, халықты Иегова куәгерлері діни үйі. Дері атаулы топ мүшесі болған 24 жыл. Анымы дұрыс деп санап келіпті. Немересінің басып жүріп, сектаның құрамынан әрең шыққан. 79 жаста зейнеткер. 2014 жылы Иегова куәгерлері діни бірлестігінің құрамына.
өз еркімен мүше болған. Алайда адасқанын түсінгенше... Мен білгем жоқ. Ол сондай ол секте екенін. Өйткені... Мақтап, осы бүкіл дүниедегі, жер жүзіндегі ақиқат. Деп айтты. Енді олар секте деп айтқан жоқ, бүкіл шындық. Жүзіне деп мені сөйтіп ил. Ұзақ жылдар топ мақсат мүддесін күйт. Тап қалған кездері де болған. Біраз уақыт жолдас. Терді паналапты. Өкінет, тым кеш. Өмір. Көңілге демеу тұтары арқа сүйері жалғыз немересі. Үйімнан шығарып алыпты. Өкініштісі Сабира Алмат. Сила бүлгеріпті. Завещание бәрін жазғам. Соны кеш. Кел, қоймай, кел, келе берет, келе берет. Соңе мен айтым. Давайте. Азаламаңдар. Менің жаңағы сендерге өткізген. Бәрін. Мына завещание даже копия емес, подлинный. Қол бүгделерге мұра еткен, енді өкінет. Қазір жаңа мұрагерлік хат жаз. Деген. Алайда олардың да қолында ресми құжат барын ойлайды. Сондықтан... Барлығын қайтарып алғысы келеді. Тағы ел жастары үшін. Иегова куәгерлері қатарына қосылмағанын қалайды. Сұңғыр болмас үшін еңбек етіп, түзу жоқ. Абзал дейді зейнеткер. Меруерт Қыдырбайғы. Жетісу телеарнасы. Күресінен Алматы облысты құрама командасы ел чемпионатына дайындалып жатыр. Ұлттың жалау үретер жарыс қараша айының ортасында Нұрсултан қаласында өтет. 2 алтын, 1 күміш және 2 қола медальді жеңіп алып жалған көрінген. Ұлттық құрама сапында күрескен Ербол Алды. Ең біріншілігінде қола жүлдегер атанған. Балуан... бермеу жеңіспен оралу. Жаттықтырушылары да балуандардың басын көретіндіктеріне сенімді. Аршидинов Амражан деген баламыз бар. Сол балаларға жастар арасында үміт күтеміз. Ересектер арасында Аманжолғы Нұр. Алдухан Ербол, Еренғайып Ержан, Собаларға көп. Қадырмен дағайын бүгінге айтара.